Шымкентте ағзасын алмастырған һәм енді алмастыруды күтіп жүрген жандар бас көтерді. Науқас азаматтарды ашуландырған денелерін дендеген дерттің зардабы емес, қалалық денсаулық сақтау басқармасы басшысының қабылдаған шешімі. Қаланың бас дәрігері күнігіше шаһардағы жалғыз трансплантолог дәрігер Абылай Домбайды қызметінен алып тастаған. Аурудан айығуын әуелі Алладан, кейін Абылайға сеніп тапсырған жандар бүгін бас дәрігердің кабинетіне басып кірді. Жасы 60-та алқымдап қалған Түркістандық Райхан Сәбденова 2017 жылдан бері бауыр ауруымен есепте тұрады. Бүгінде дерті асқынған ол кезек бойынша келесі аптада ағзасын алмастыру керек еді. Егер одан кешіксе жағдайы қиын. Себебі аққалаттылар апаға 2 ай ғана ғұмыры қалғанын мәлімдеген. Мен ашуланып келіп отырмын. Өзім ауыр болсам да осыған келіп отырмын. Бәрі дайын болып тұрған кезде енді врачымыз жоқ. Ал енді қайтеміз, қанша халық күтіп отырған. Қанша халық бар менен кейінге. Негізінде даудың басы басқарма басшысының күнігеше нөмір 1-ші аурухананың бас дәрігері әрі трансплантолог Абылай Домбайды жұмыстан босатып жіберуінен басталған. Себебі қызметінен шеттетілген маман бүгін жұмысқа келмей науқастарға қарамай қойған. Ал оның орнын басатын дәрігер жоқ. Осыған ашуланған азаматтар басқарма басшысынан басқа дәрігер тауып беруді немесе Абылайды орнына қайтаруды талап етті. Сал мен енді қапта сол кісіге үміттеніп отырмын. Ал бұл кісі бүгін жоқ. Салқын бөлмесіне сан сауалымен басып кірген науқастарды басқарма басшысы салқын қабақпен қарсы алды. Азаматтардың арызынан кейін Абылайдың не үшін қызметінен қуылғанын мәлімдеді. Оның айтуынша талай науқастың жанын ажалдан арашалап қалған Абылай емхананың басшылық қызметін дұрыс үйлестіре алмапты. Шағым түскен 6 айға. 25 шағымның ішінде 9-ы, мыңыраңыздар, мен сіздерге оқып беремін, сапалы емдеу диагностикалық зерттеулердің толық жүргізілмеуі деп тұр. Бұл жүйелі түрде жылдан жылға, енді былтырдан бері былай кетіп бара жатыр. Бірақ басқарма басшысының бұл уәжімен наразы топта бас дәрігердің өзі де келіспейді. Олар барлығы қолдан ұйымдастырылып отыр деп пайымдайды. 8 ай болды. Өкінішке орай осы банағы заңсыз әрекеттер адамның әбден банағы несін жүйкесін тоздырды. Жұмысы істеткізбейді. Азынан кешке дейін проверка, азынан кешке дейін қудалау. Осындай банағы фактілер орын алып отыр. Еске салсақ, Абылай Домбайдың үстінен бұған дейін қылмыстық іс қозғалып тергелген болатын, бірақ ол дәлелін таппай қысқартылғанды. Ендігі жағдай мынау. Осының бәрін алға тартқан азаматтар мәселе үкіметтік деңгейде қаралып, оң шешімін тапса дейді. Өйткені түсікте ағзасын алмастыру үшін кезекте тұрғандар саны 1000-нан асады. Көбінің өзге жаққа барып емделуге жағдайы көтермейді. Мақсұт Жарылқасын, Виталий Зайнтиев, Атамекен бизнес арнасы, Шымкент.